Елімізде мәжіліс пен мәслихат депутаттары сайлауға яқталуға жақын. Көпшілік өздерінің таңдауын жасап қойды, саяси додаға түсіп жатқан партия басшылары. Қандай сайлау учаскелерінде дауыс берген? Науқан туралы пікірлері қандай? Өмір Серікбекұлы біліп келді. Республика партиясының төрағасы Айдарбек Қожаназаров елордадағы Астана опера театрында орналасқан нөмірі 393-ші сайлау учаскесіне барып дауыс берді. Партия төрағасы сайлаудың әділ өтетініне сенемін дейді. Айта кетейік, партия атынан мәжіліс депутаттығына 23 үміткер ұсынылып отыр. Бүгін шынайы тарихи оқиға. Қараңызшы, қаншама партиялар қосылды, қатысып жатыр. Сондықтан да біздің ойымызша өткен 26 күн өте қызық болды. Бірақ енді ақпарат деген біздің сайлаушыға көп болды деп ойлаймын. Бірақ біздің сайлаушы дұрыс таңдау жасай алатынын мен білемін. Байтақ Жасылдар партиясының төрағасы Азаматхан Әміртай да өз таңдауын жасады. Астанадағы нөмірі 92-ші мектепте орналасқан нөмірі 52-ші сайлау учаскесіне барып дауыс берді. Азаматхан Әміртай мәжіліс пен мәслихат депутаттарының сайлауы әділ өтетініне сенімді. Бұл үлкен нағыз демократиялы түрде өтетін сайлау болатыны сөзсіз. Біз енді орталық сайлау комитетіне алғыс айтамыз, осылай дұрыс ұйымдастырғанына, шараның дұрыс жүріп жатқанына. Ал Ақ жол партиясының төрағасы Азат Перуашев нөмірі 122-ші сайлау учаскесінде дауыс берді. Ол бүгінгі күн ел үшін маңызды екенін атап өтті. Саяси науқанға атсалысқан штаб мүшелеріне алғысын білдірді. Ақ жол партиясынан мәжіліс депутаттығына 54 кандидат ұсынылып отыр. Енді алдымен баршамызды осы бүгінгі сайлаумен құттықтаймын. Бұл арасында да менімше жаңа Қазақстанға нақты қадам. Ары қарай президент Тоқаев айтқандай басқа да енді реформалардың, өзгерістердің жаңа бір толқыны болайын деп отыр. Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясының төрағасы Асхат Рахымжанов болса, нөмірі 158-ші сайлау учаскесінде өз таңдауын жасап сайлауда дауыс берді. Айта кетейік, саяси ұйым атынан мәжіліс депутаттығына 19 кандидат ұсынылып отыр. Сайлау алды науқан аясында үгіт-насихат жұмыстарын жақсы атқардық деп ойлаймын. Жоспарымыз жүзеге асты. Белгіленген меже орындалды. Еліміздің барлық өңіріндегі тұрғындармен келелі кездесулер өткіздік. Бүгін міне өз таңдауымды жасап дауыс бердім. Еске салайын, мәжіліс пен мәслихат депутаттығына 7 партия халықтың дауысын жинауда осы жолғы саяси додаға олар аралас жүйемен түсіп жатыр. Енді мәжілістегі 98 депутаттың 69-ы партиялық тізіммен, қалған 29-ы бір мандатты округтерден өзін өзі ұсыну арқылы сайланбақ. Өмір Серікбекұлы, Данияр Омар, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Астана.